Қашықтықтан оқыту дегеніміз не? Қашықтықтан оқыту дегеніміз мұғалім мен оқушы арасында қандай да қашықтықта интернет ресурстарының сүйемелдеуімен өтілетін оқытудың формасы, яғни интернет желілерінің көмегімен белгілі бір арақашықтықта оқыту дегенді білдіреді. Қашықтықта оқытуды ұйымдастырудың үш түрлі формасы бар: онлайн, яғни синхрондық; офлайн, асинхрондық; және кең таралған үшінші түрі — вебинар. Сонымен әр қайсына жеке-жеке тоқтала кетсек, онлайн режимдегі оқыту дегеніміз интернет ресурстарының көмегімен ағымдағы уақытта белгілі бір қашықтықта мұғалім экранын көру арқылы оқытуды ұйымдастыру формасы. Офлайн режимдегі оқыту дегеніміз интернет ресурстарының көмегімен мұғалім мен оқушы арасындағы ақпарат алмасуды қамтамасыз етуге мүмкіндік беретін оқытудың формасы. Ал вебинар дегеніміз интернет желілерінің көмегімен семинарлар мен тренингтер өткізу формасы. Осы технология бойынша оқытуды ұйымдастырып, бүкіл әлемдік желі көмегімен барлық компьютерлерді бір желіге біріктіріп сабақ өтуші тұлғаны тьютор деп атаймыз. Қашықтықтан оқыту технологиясының артықшылықтары. Бірінші, заман талабына сай ақпараттық телекоммуникациялық технологиялар мен құралдарды қолдану. Екінші, интерактивті әрекеттесу формалары. Үшінші, сапалы білім алу. Төртінші, уақытты үнемдеу. Бесінші, ыңғайлы уақытта оқу. Алтыншы, территориялық шектеулер жоқ. Жетінші, денсаулық күйі бойынша шектеулер жоқ. Жоғарғы оқу орындарында қашықтықтан оқытудың екі технологиясы пайдаланылады. Бірінші, желілік технология, яғни интернет арқылы оқу. Университеттің білім беру порталында студенттер электрондық курстарға тіркеледі. Ондағы бар материалды дәрістер және басқа оқу қорлары бойынша оқиды. Сосын автоматты түрде тестіленеді және тапсырмалар орындайды. Оқытушы тапсырманы тексеріп, пікір жазып, баға қояды. Ал екінші түрі – кейстік технология. Студентке оқу әдістемелік кейс, яғни семестрге барлық материалдар мен тапсырмалар беріледі. Ол тапсырмаларды орындап, график бойынша оқытушыға жіберіп отырады. Сонымен қашықтықтан оқыту технологиясы студенттердің тьютор басқаруымен дербес оқуына негізделген. Семестр бойы кесте бойынша онлайн режимде кеңестер беріледі. Сонымен қоса студенттер бетпе-бет кеңестер немесе электрондық пошта арқылы кеңестер алуына да болады. Емтихандар алдында студенттермен аудиториялық сабақтар да жүргізіледі. Қашықтықтан оқыту формасы. Оқытудың электронды технологиясын қолданып, жұмыстан қол үзбей, қолайлы уақытта кез келген жерде жеке режимде білім алуды қамтамасыз етеді.